Күн сайын таңертен Көкшетау базарлары ығы-жығы болып жатат. Өйткені бұл жерде маңдай терімен өсіп өндірген өнімін Ақмола облысының шаруалары ғана емес, көршілес солтүстік Қазақстан өңіріндегі фермерлер де әкеледі. Оны жергілікті сатушылар сатып алады. Әдетте екі жаққа да тиімді. Бірақ бұл жолы бұрынғыдан өзгерек. Ет жеткізілгенімен сөрелерге қойылып сатылған жоқ. Себебі облыстың ветеринарлық инспекция қызметкерлері базарларға ет әкелуге тыйым салды. Он даже не предоставил свои документы. Мы не знаем, кто такой, откуда он пришел. Мне жігіттер бәрі ет әкеліп отыр. Енді машина не соответствует машине. Действительно не соответствует. Енді термобудка деп отыр. Оның бәрін заранее хабарламаймын енді. Енді жігіттер бәрі ет әкелген, қайда барады қазір? Енді міне сағат уже 10 болды. Қадымы тұрғызып қойды бәрін. Енді не кірерін білмейді, не шығарын білмейді. Етті қайда жіберетін білмейді. Тебе жалко, говядину дома в деревне по 1600, здесь дал по 1500 теперь. Другие перекупщики. Что теперь делать? Хорошо я наварился. Көкшетау базарларындағы кәсіпкерлер де наразылық білдіріп отыр. Өйткені осындай шаралардан кейін базар сөрелерінде ет жеткіліксіз болады. Ал ол бағаның шарықтауына келіп соқтырады. Сондықтан өңірдің шаруалары мен ет тасымалдаушылары өнімдерін еліміздің басқа облыстарынан келген алыпсатарларға сатуға мәжбүр болып отыр. Все, что к нам мясо не заехало. Бізге өткізілмеген еттің бәрі Қарағанды облысынан келген алыпсатарларға кетеді. Барлық ет басқа жаққа кетіп жатыр. Мынадай бейбелекет тексерістен кейін бізге кім келеді? Соның салдарынан біз бағаны көтеруге мәжбүрміз. Өйткені біз тұрған орнымыздың жалда уақысын төлеуіміз керек. Еттің бағасы әлі де көтеріледі. Қазірдің өзінде жоғары. Біз осы жеткізушілердің арқасында кәсібімізді жүргізіп отырмыз. Құжаттардың бәрі рәсімделген. Етке арнайы мөр басылған. Шаруалар осы өнімді әкелгенге дейін қаншама еңбектенді. Олардың да отбасы бала-шағасы бар. Асыраулары керек. Кей ауылдардан келгендер етті қаланың басқа сауда орындарына төмен бағамен сатып кетті. Ал ветеринарлық инспекцияның өз уәжі бар. У нас идет мониторинг на биржевой торговле. Орталық базар, Жібек жолы және Қамқор коммуналдық базар сияқты сауда нысандарында мониторинг жүріп жатыр. Мониторинг кезінде ауыл шаруашылығы өнімдерін тасымалдаудың бірінші кезекте құжаттың дұрыстығына мән береміз. Мониторинг басында әкелінген еттердің бірде біреуі талапқа сәйкес келмейтіндігі анықталды. Жеткізушілер етті жүк салғышқа салып әкелген. Бұл жерде заңды сауал туындайды. Егер жеткізуші осы күнге дейін етті өз көлігімен тасымалдаған болса, бұған дейін неге шара қолданылмаған? Қалай болғанда да мәселе ашық күйінде қалып отыр. Соның салдарынан ақмолалық кәсіпкерлер мен ет тасымалдаушылар үлкен шығынға ұшырауда. Сәйкесінше, жергілікті өнімді көрші облыстардың еш кедергісіз сатып алуына жол ашылған. Жансұлу Жиенқұл, Аслан Абуталипов, Павел Соловьев, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.